Еліміздің мәдениет және спорт министрлігі тіл саясаты комитетінің ұйымдастыруымен Талдықорғанда Абай атындағы көркемсөз оқу шеберлерінің республикалық байқауы өтті. Оған облыс орталықтары мен Нұр-Султан, Алматы және Шымкент қалаларында ұйымдастырылған өңірлік конкурстардың 16 жеңімпазы қатысты. Олар Бейімбет Майлин, Сәкен Сейфуллин, Сәбит Дөнентаев, Ілияс Жансүгіровтердің 125 жылдығына және Фариза Оңғарсынованың 80 жылдығына орай аталған ақын жазушыларымыздың поэзиясы мен прозасынан үзінді оқыды. Бұл байқауға Тұрсынжан Шапай, Тыныштық Бек Әбдікәкімұлы, Ерлан Рысқали, Азамат Шарғын, Мұрат Иманғазиновтар қазылық жасады. Конкурс қорытындысы бойынша Нұр-Султан қаласынан келген Еуразия ұлттық университетінің 3-ші курс студенті, болашақ журналист Айжан Алқабек бас жүлдегер атанды. Көңіл-күйім барлығы өте керемет. Байқаудың бүгінгі қандай жоғары деңгейде өткенін көрермендердің барлығы соңына дейін отырып тамашалап көріп отыр ғой. Өте қатты ұнады. Өзім Бейімбет Майлиннің Раушан коммунист деген повестінен үзінді оқыдым. Ал поэзияда Фариза Оңғарсынованың «Әуеде ұшып жүрген көк көбелек» деген поэзиясын оқыдым. Өте керемет поэзия, өзімнің де жаныма жақын. Негізгі талап осы тіл арқылы, қазақтың бір бейнелі сөз арқылы, терең ой арқылы біздің тілімізді насихаттау, жастарға мынау қазақша сөйлеу, мәнерлеп сөйлеу, оның бір жағында Абай бастаған біздің үлкен әдеби көшіміздің шығармаларын насихаттау. Сонымен бірге келесі жылы Абайдың 175 жылдығы, соған бір дайындық ретінде деп бұл шараны қабылдауға болады.